Сәлем достар, Ассалем арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Ақжарқын. Бүгінгі видеоблогымыз лаваштан пирог әзірлейміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің лаваштан жасайтын пирогымызға ең басты қажет нәрсе ол жаңағы лаваш. Мұнда 9 қабат қып алдық біз, және үлкен лавашты біз салатын формамызға лайықтап дөңгелектеп кесіп алдық. Бұнда негізі 4 үлкен лаваштан 9 қабат шықты. Осылай өлшеп кескен кезде, және 2 жұмыртқа қажет болады, 400 грамм сырымыз, кішкене тұз қосамыз, 1 стакан сүтіміз, және арасына жаққанға майонез керек болады. Достар, біз сырымызды жаңағы теркадан өткізіп алдық, дайындап формамызға мен пергамент қағазын салдым. Егер сіздерде жаңағы асталынбайтын бүтін формаларыңыз болса, онда керек емес, жай ғана майлап қана салсаңыздар болады. Енді біз лавашымызды саламыз. Және кішкене майонезімізді жағамыз. Және осыған сырымызды себеміз, жұқалап сеуіп шығамыз. Және үстіне екінші қабатын жабамыз. Осылай барлығын бірінің үстіне бірін салып шығамыз. Мінекей достар, біз барлығын салып болдық, орналастырдық формамызға. Мұнда жаңағы 8 қабат лаваш болды, арасына сырымызды салып шықтық. Енді біз бетіне 2 жұмыртқамызды жарамыз. Екі жұмыртқамыз жақсылап араластырып, кішкене тұз саламыз. Және 1 стакан сүтімізді құямыз. Жақсылап жұмыртқа мен сүтті араластырып, енді осы сүт пен жұмыртқамызды пирогымыздың үстіне құяйық. Пирогымызды 200 градуста қызған духовкамызға 20 минуттай пісіріп аламыз. Беті жаңағы алтын түстес қабыршыққа айналған кезде пирогымызды духовкадан аламыз. Мінекей достар, біздің бүгінгі лаваштан әзірленген пирогымыз дайын. Сыр арасында еріген, өте дәмді көрінеді. Рецепт ұнаса пісіріп көріңіздер. Өте жеңіл рецепт. Ал мінекей достар, біздің бүгінгі пирогымыз сіздерге ұнаса, лайк басып, каналыма жазылыңыздар. Сау болыңыздар.